сағатында жан қалдым. Өмірдің сан белесінде адасқан, жоғалтпашы аппақ нұрлы арманды. Ойларымда шырмаса да сан күдік, үзілмесін өмір дейтін мәңгімің. Сен ұмытпай жүру үшін аяулым, жүрегімді үнің қалсыншы жаңғырым. Ғайни, Ғайни, не болып қалды саған? Көзіңнен от шашып, қайда кетіп барасың? Аға, жұмыстарым шығып қалды, асығыс болды. Ана, Ғайниға не болған аяғасынан? Не болған қалай? Ол әлі келген жоқ. Аа. Гарина, ол саған сыйлығын берді ме? Жоқ. Қазір мен хабарласып көрейін. Алло, Ғани қайдасың? Бәрі дұрыс қой әйтеуір. Жақсы. Не болды? Бәрі дұрыс па? Шол шаруам шығып қалды дейді. Асқанына қарағанда маңызды мәселе текілді. Жақсылық болғай. Айтпақшы, саған арнайы сыйлығым болады. Қағаз Сақинамен құтылып кетеді деп ойлама. Өзім де соны айтқым келіп еді. Алшы. Бүгінгі күн үшін рахмет. Оқар шоқ. Мұздамадың ба? Енді шынымен де мұздама. Зарина, қызым. Мен жұмысқа кетіп бара жатырмын. Бүгін неге ертерек келші? Айгүл апаларың қонаққа келмекші. Жарайды, анашым. Білмедім не боларын.
екеуміздің арамызда сезімге толқаны. Білмедік кешеміз, ем табарын жарамызға күлкінің жан. Осылар шіркін, нағыз талант иесі. Қай арнаны қоссаң да, ғаламторды қоссаң да, осылардың жүргені. Өнер иесі деп осыларды айт. Асыларында қымбат көлік, ақшаны күреп табады, үш қабатты үйлері бар. Эх, өмір деген шіркін осыларды көгі. Беттер жылтырап теледидарда жүргендердің барлығы талантты деп кім айтты сізге? Мықты болса театрға келсінші. Дауыстары жетпей сахнада нестерлерін білмей масқаралар шығады ғой. Ой, бос өтірікті. Театрдағы актерлардың бәрі талантты деп саған кім айтты? Әпке, біле білсеңіз, голливудтық актерларды көрермендер театрдағы ойнаған рөліне қарап бағалайды. Және де олар өздерін дәлелдеу үшін театр сахнасына шығады. Сен де айтады екенсің. Әй, адам бұрмайтын театрың соншы ма? Әлде қандай қылып, ал сені кім таңды ал? Айтшы. Шайың ішпей қайда бара жатырсың? Киімдеріңді дұрыстап реттеп кет. Артыңнан мен ылғи жүрем жинап. Бізге неге бүгін демалыс бердіңіз? Кеше келістік қой. Маған сен де бер. Ай, я, кешір, сен неге бүгін бізге демалыс бердің? Жәй, мейірімді болғым келді. Жоқ, шынымен. Мен пьесаны кішкене өзгертіп жатырмын. Оған дейін Айжан екеуін киімдерімді реттей беріңдер, жарай ма? Я, біз бүгін сөйлескен, біз түстен кейін барамыз деп шештік. Дұрыс, біз ғане екеуміз реквизиттерді жөндей береміз. О, велосипед тебейікші. Жайық жүй бергеніміз дұрыс еді ғой. Неге? Велосипед тебудің денсаулыққа қандай пайдалы екенін білмейсің бе? Ол қан айналымын жақсартады. Білемін ғой, бірақ жайық жүйген одан да пайдалы. Қазір тізімін тізіп берсем, велосипед сойып тастаған келіп кетеді. Ақталғаныңа қарағанда сен велосипед тебе алмайтын сияқтысың. Мәссаған, шынымен бе? Тебе алмайсың ба?
Не күлесің? Теп алам. Кішкене ұмытып тұрмын. Теппегелі көп болды. Түрің айтып тұр ғой, теп алмаймын деп. Бала кезімде велосипедтен құлап иығым шығарып алғам. Содан бері отырған жоқ. Енді сен қазір үп-үлкен жігітсің. Құламайсың, қорықпа. Мен саған өзім үйретемін. Жүрші. Енді аяғыңды түзу ұста. Түзу ұста, рүлді түзу қара. Мында келіп шығылып, сабақ алмай жүрміз ғой әлі. Білмегенді сұрамаймыз, айтса тағып тыңдамаймыз. Осы біздер қандай адамбыз. Болсайшы! Мақтағанға желігіп, сынақаннан жеріне. Жақсы жаман айыр алмаймыз. Я, дәл осылай, дәл осылай. Уақытынан кешіген ұстой болмаймыз. Зесіреміз, жағдай болсын болмасын. Мұнда көргендерінде ешкімге айтыш олма. Енді оны көреміз. Тәртібіңе байланысты. Айтпақшы, Ғаниға хабарласып, қал жағдайын сұрау керек еді. Мен онымен хабарласқам. Телефоның алмады. Жездесінің шеберханасынан қылыштарды алып кету керек еді. Ендеше мен хабарласып көрейін. Жауап бермейді. Ана Ахматтан беріңізші көрейін. Ала ғой. Сапасы қандай екен бұның? Жаман емес сапасы. Зарина, кешіктің ғой. Кешіріңіздер. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Жүзің бақыттан бал бұл жайнап тұр ғой. Ромеоның костюмі дайын. Енді Джульеттаның киімін күтіп отырмыз. Жақсы. А, Зарина, көйлегінің ұзындығын өлшеп алайық, жүрші. Иә. Әне? Негізі әлі де кеңде қылып тіккен дұрыс. Қысып тұрса сахнада өзімнің ыңғайсыз сезінеді ғой. Ха, ол жағын алаңдамаңыз, жақсылап жөндеп берем. Айжан, мен барып сенің көйлегіңді алып келейін. Иә, сөйтіңізші. Қана. Жүзігің әдемі екен. Ілияс жасап берді ме? Ілияс ол әдетін қоймапты. Қыздарға қалай ұнау керектігін біледі. Ілияс екеуің
бұрыннан бір-бірін танып бедіңдер? Саған айтпады ма? Біз бірге академияда оқығанбыз. Тіпті бірге... Жарайды, оның бәрін саған айтудың қажет жоқ шығар. Жоқ, қысылмай қой, айта бер. Несіне қысылам? Енді Ілиястың өзі айтпаса, оның сыртынан жағымсыз нәрселерді айтқанның өзі маған ыңғайсыздау. Жоқ, айта бер, оған еш алаңдама. Ілияс маған да осындай жүзік таққан. Біз кезінде тым жақсы жүргенбіз. Солай ма? Солай жаным. Біз тіпті үйленбек болғанбыз. Сонда не кедергі болды? Енді... Жарайды қош, өткенді қозғамай қояйық. Ойна. Ілияс? Әй, Ілияс! Аш есікті үйдесің ба? Амансыз ба, апа? Сен үйдекі деп есікті қағып тұрсам, енді келдің ба? Жет желбек пісірпісі ба? Есім орынды жарып барады. Түнде түсіме айман кіріп жаңа молданы шақырып құран оқытқыздым. Қабыл болсын. Жүріңіз үйге керек. Әй, балам, ер адамға жалғыз өмір сүру қиын қой. Шаңырақтың түтінін түтететін келін бала керек. Иә. Айман жарықтық жайсан адам еді қой. Сен дегенде ішкен асын жерге қоятын.
қазағымды көрмей кетті ғой. Ильяс. Ау. Қызың бар ма? Мен қашаңғы шай құям. Қай жақтың қызы? Осы қаланық. Аға, қайда істей? Театрда. Театрда? Екеуің бірдей өнер адамы. Қиын болмас бекен. Білмеймін, оны уақыт келгенде көрерміз. Қашан таныстырасың? Алла қаласы жақында. Қазір. Алло. Қалайсың? Сәл көрмесең, сағыны бізді. Жай хабарласқам, шыншып сөйлемесең, ішің пыса ма? Жақсы, қойдым. Қайдасың? Айжан екеуміз костюмдарды өлшегенбіз. Енді содан шығып қайтып бара жатырмын. Айжан екеуің қырылысып қалған жоқсыңдар ма әйтеуір? Жоқ, қайта онымен жақсы тіл табысып кеткен сияқтымыз. Ол саған қатысты біраз әңгіме шертті. Қандай әңгіме? Жай сол екеуің бірге оқығандарыңды, сенің өте зерек студент болғаныңды айтты. Тағы не айтты? Басқа ештеңе емес. Оның мақтаған сөздеріне сенде жамандаған тұстарына сенбей қойсам болады. Айтқандарының ішінде шындық болса ше. Қандай шындық? Қалай түсіндірсем екен? Өзім сенген шындық. Сен сенген шындықтың астарында не жатқанын білсем ғой. Жарайды, Ильяс, кейін сөйлесейікші. Зарина. Ау. Бәрі дұрыс қой, ә? Я, бәрі жақсы. Жақсы онда. Абайлап жүр. Қани? Несі отырсың? А, сәлем, Зарина. Сені күтіп отырмын. Жүр кірсеңші. Осы жерде тұра берейікші. Айта бер, тыныштық па? Айтқанда не ғой? Қалай етсем екен? Қане, не болды? Қобалжып тұрсың ғой, бәрі дұрыс па? Я, дұрыс. Негіз дұрыс емес. Айта бер, не дұрыс емес? Мен... Алло, апа? Я, міне келдім. Қонақтар келіп қалды ма? Жақсы, қазір барам. Қане, ренжімеші. Апам бүгін неге ерте кел деп еді. Тағы бір жола сөйлесек қайтеді, а? Я, маңызды емес. Жақсы? Я, жақсы. Сосын, Ильясқа хабарласуды ұмытпаш, я?
кеше дайын болған. Сендерді күтіп жатыр. Ғаниға сеніп жүре бергенмін ғой. Ой, сенде. Сенетін адам тапқан екесің. Айтпақшы, Ғанида бәрі жақсы ма? Өткенде үйде бір жағдай болып қалды деп еді. Ол не қалған жағдай екен? Білмеймін ғой. Білмеген соң сізден сұрап тұрмын. Бәрі дұрыс болу керек. Жақсы. Ал өзі қайда? Өзі үйде жатыр ғой. Ертең актерлар гастрольден оралады. Дайындықты қайда жалғастырады екенбіз? Оны білмеймін. Ильяс айтқан жалға алатын мекеме табатын шығармыз деп. Жақсы болар еді. Айжан? Кеше Ильяс екеуіңнің арақатынастарың туралы айтып едің ғой? Иә. Сол сұрайын дегенім, екеуіңнің айрылысып кеткендеріне Ильястың оқуға кеткен себеп болды ма? Ол да бар. Басқа қандай себеп бар? Білесің бе? Біз де қол ұстасып бірге боламыз деп талай уәделестік. Болашақты да бірге елестеттік. Бірақ Ильяс сымбатты, қыздардың көзіне түсетін жігіт қой. Енді не айтқым келіп отырғанын түсініп тұрған шығарсың. Кішкентай бала зеріккен кезде бір ойыншықты тастап, екінші ойыншыққа қызығады емес пе? Адамның ауруы қалса да әдеті қалмайды деген. Ата, сіз бақытты адам сияқтысыз. Неге мұңайып отырсыз? Адамдар неге мұңаяды? Жаны ауырған соң мұңаяды. Жаны қашан ауырады? Оған қымбат жақын адам ренжіткен кезде ауырады. Адамға кім қымбат? Кіммен бақытты болса, сол қымбат болады. Демек, сіз бақытты болдыңыз. Сол үшін мұңайып отырсыз. Сол үшін мұңаймай бақытты болыңызшы. Жарайды қызым. Мұның бәрін қайдан білесің? Өмір ғой. Сау болыңыз. Атың кім балам? Мәрмәр. Бақытты бол. Қалайсыз аға? Көрінбей кеттіңіз ғой. Мен сізді үйіңізге барып іздеп жүрсем, сөздеріңіз қалай? Осыдан 15 жыл бұрын қойғанбыз бұл қойылымды. Жатқа білем. Бәрі есімде. Онда тіптен жақсы. Білгенде өзіңізге беріппін ғой сұрайды. Мен ерте келдім бе десем, менен де ерте келгендер бар екен ғой. Сәлеметсіз бе қақараға. Қалыңыз қалай? Айжан, сөйлесекші.
Не болып қалды? Сағынып қалдың ба? Зарина, мен туралы не айтып жүрсің? Енді әңгімеге тұздық болсын деп айтамыз да. Мысалы, не туралы? Қыздардың әңгімесі қызықтыра бастаған ба сені? Айжан, сен өзіңе қатысы жоқ дүниенің сөзі қылмайтыны сенем. Ілияс, сен мені қызықтырмайсың. Зарина өзі білгісі келіп сұрай береді. Жас қыз ғой енді махаббатқа өртеніп жүрген қайтсын. Ал мен тек сұрағына ғана жауап бердім. Артық ештеңе айтпадым. Ата, қаныңыз қалай? Сізді ұстағым кетіп қой. Қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Көңіл күйің түсіп кетіпті ғой. Не болды? Жоға, бәрі дұрыс. Дайындықты бастаймыз ба? Ғани келе жатыр, күте тұрайық. Жақсы. Зарина, сөйлесейікші. Не туралы? Екеуміз жайлы. Ілияс, кейін сөйлесек қайтеді. Мен атаны кешеден бері көрмедім. Бәрі дұрыс па? Иә, бәрі дұрыс ата. Өзіңіз қалайсыз? Жақсы. Өткен жолдан кейін апаммен кездестіңіз бе? Кездестім. Рас па? Содан не дейді? Сөп сүйкімді немерелі болды. Заңдылық қой. Енді неден үміттенем десеңші, қартайғанда қара басып. Сіздер сөйлесе алдыңыздар ма? Жоқ, көріскеміз жоқ. Вақытты әжек айналыпты. Мен соған қуаныштымын. Сәлем. Қайда жүрсің? Дүйім жұртты күттіріп. Кешіріңіздерші. Шаруам шығып қалды. Шаруам дейді ғой. Біздің шаруа саған қарап тұрған жоқ па? Енді не істейін? Ғани, сен біздің мұнда тығылып кіріп жүргенімізді, аз уақыт ішінде дайындалып үлгеру керектігімізді біле тұра, сен не маған мінез көрсетейін деп пе? Ілияс, мен саған айтып тұрмын. Менің маңызды шаруам болып қалды деймін, түсінесің бе? Ей, не болды екеуіңе? Ит жырылдасып. Не болып кетті өзі, а? Дайындығымызды бастайықшы. Кешірім сұраймын. Дайындыққа кірсек. Ілияс, мына бір жерін қарашы. Екі аптадан асса да мейлі, аспаса да мейлі, әйтеуір сол Петр мейрамында 14-ке шығады. Осы диалогты қысқартсақ қайтеді, тым ұзақ екен. Қысқартпайсың, жаттайсың. Бұл сенің кейіпкерінің мінезін ашатын сахна. Ромео мен Джульеттаны шығарыңыздаршы маған. Дайындыққа. Жүр, Джульетта. Джульетта! Джульетта! Сіз бұсыз? Анан келе жатыр. Таң атып қалды. Байқаңдар. Иә.
Күна келген терезе, қуанышымда кетпек. Құшақтасайық. Қорсау тұр. Бақша жаққа қарғайын. Енді қайтып көріскенше сені мен қанша ғасыр қартаям? Қарлығаштың қанатына хат байласам да, хабарым дүзбеспін. Енді қайтып көрсеміз бе, жоқ па? Көрсеміз. Сосын әлі ақосына талай-талай айтармыз-ау еске алып. Көз құрғырыма не елестеп тұр, апырай? Бүгін қандай боп бос еді тастабытта жатқандай. Қан мен сөлді қайғы сорып жатыр ғой. Сенің де жүзің бездей аппақ болып кеткен. Тоқтат. Ғани, сен образға кіре алмай жатқан сияқтысың. Ромео екендігіне ешкім сенбейді. Сендіре алмайсың. Қайтадан бастаңдар. Енді қайтып көріскенше сені мен қанша ғасыр қартаям? Қарлығаштың қанатына хат байласам да, хабарым дүзбеспін. Енді қайтып көрсеміз бе, жоқ па? Көрсеміз. Сосын әлі ақ өзің мен. Осыны талай-талай еске алармыз. Тоқтатыңдар! Ғани, саған не болған, а? Неге қалай болса сол ойнап тұрсың? Білмейм, көңілгім болмай тұр. Өмірдегі жеке мәселелерін сахнаның сыртына қалдырыңдар деп қанша айтам? Ілияс! Ақыр саған ұнамайды кем. Басқа Ромео тауып аларсың. Рахмет! Ғани! Үй! Мынаған не болды? Өзім сөйлесем аға. Ғани! Сен де маған ренжіп қалғансың ба? Ілияс, мені жайыма қалдыршы. Қалай қалдырам? Сен біздің дайындықтың бұлшын шығарын емес пе? Ілияс, мен ойыма қадалып қалған өзің емес пе? Ақыры ойнай алмайды кем. Менің сендерге не қажетім бар? Одан да мен мына рөлден алып таста. Біз бірге бастадық емес пе? Сен де мен жарты жолдан лақтырайын деп тұрсың ба? Бірге бастадық па, бастамадық па? Енді оның маған мәнісі жоқ. Ешқайда кетпейсің. Ілияс, мені жайыма қалдыршы деймін саған. Ғани, ішіндегіні шығармағанша ешқайда кетпейсің. Өзіңді керемет сезіне бермеші. Шығар ішіндегінді. Шығар! Шығар! Ілияс, керек десе сен де, сен мына жаңа жылдығыңды түсіндің. Жігіттер, не істеп жатырсыңдар, тоқтатыңдар! Зарина, былай тұр. Сен мына өрге өрек мінезіңе ешқашан театр режиссер бола алмайсың. Ғани, қой! Құрсырмай көмектесіңіз. Қазір.